Сибу Қызылорда инженерлік бұрғылау компаниясының бір топ жұмысшысы жетекші партияға арызданып келеді. Арызға себеп болған жайт, вақталық әдіспен жұмысқа шығатындар үшін кестенің түзілмегендігі болып отыр. Жауапты өкілдің жауапсыздығы осындай дауға ұласты дейді арызданушылар. Қос тараптың талап тілегін тыңдап айтқан тілшіміз Аягөз Қожақова тарқатады. Аймақта инженерлік бұрғылау қызметін атқаратын Сибу Қызылорда серіктестігінің 50 жұмысшысы кадр бөлімінің басшысын жұмыстан босатуды талап етіп отыр. Себебі ол лауазымын асыра пайдалануда дейді арызданушы топ. 50 жұмысшының арызынан кейін мемлекеттік еңбек инспекторлары кәсіпорынға тексеру жүргізген. Нәтижесінде бірқатар заң бұзушылықтар анықталды. Сіздердің арыздарыңызда көрсетілген нақты фактілер бойынша тексеру жүргізілді. Қорытындысымен мемлекеттік еңбек инспекторы 4 жұмысшының, осы 4 арызданушының еңбек демалыстарының уақытылы берілмегендігі және 3 жұмысшының отпускнойларының уақытылы кешіктіріп төленгендігі анықталды. Сонымен қатар вақтылық кесте кәсіпорында жасалмағандығы бекітілмегендігі анықталды. Сибу Қызылорда серіктестігінің өкілі Ван Дося кадр бөлімі басшысының ісі бойынша облыстық ішкі істер департаменті тарапынан тергеу амалдары жүргізіліп жатқандығын және 8 қаңтардан бастап аталған жауапты тұлға жұмыстан шеттетілгендігін хабарлады. Бұл мәселеге қатысты облыстық ішкі істер департаментінде қылмыстық іс қозғалып, бүгінде тергеу жұмыстары жүргізілуде екен. Ұжымдық арыз бойынша осы Сибу Қызылорда қызметкерлерінің атынан именно в отношении Егенбердиевой Алия жөнінде арыз түсті. Оны біз ердерге тіркедік, яғни қылмыстық қозғадық. Екі факт бойынша мошенничествомен және заңсыз сыйақы алу. Қазіргі кезде тергеу жүріп жатыр. Барлық коллективтік арызда көрсетілген фамилиясы бар тұлғалар бізге келді. Өзім қабылдадым. Сосын тергеу топ құрылып, олардан барлығынан жауап алынды. Қазіргі кезде енді Егенбердиева ханымды да одан да жауап алып, толық тергеу әрекет жүріп жатыр. Істің әлі мерзімі бар, сондықтан бұл енді күрделілігі бар қылмыстық іс, себебі ондай әрқайсысының өзінің позициясы бар, соны біз қазір тергеу жүргізіп жатырмыз. Тергеудің нәтижесі мен қорытындысы сосын белгілі болады. Облыс әкімінің орынбасары Евгений Ким қысқа мерзім ішінде ауысымға шығатын жұмысшылардың вақталық кестесін дайындау қажеттігін қадап айтты. Қандай мәселе тағы бар, бәрі дұрыстап қараймыз, бірақ заңға ол істеу керек бәрі. Тек қана заң. Ол Алия Егенбергенова, ол тоже человек қой. Мы не можем, бірақ ол расследование дұрыс істеу керек. Расследование орынбасары ДВД айтты. Қазір проходит, когда закончится, еще сколько у вас времени есть, тогда ее освободят по закону. Но по закону, чтобы вам всем было понятно. Ее освободят, но это должно быть по закону. Проблема не в Алие, проблема, что неправильно, не должен быть человек один принимать решение, кто идет работу. Это должно быть составлен график, все должны знать, когда он выходит на вахту, 15 февраля, 15 марта, 15 апреля. И никто не может поменять этот график. Согласны? Вот это мы поручение даем СИБУ, руководству, и будем проверять. Бұл даулы істің соңғы нүктесі сотта қойылатыны анық. Жергілікті атқарушы билікте, көшбасшы партияда бұл мәселені басты назарда ұстап отыр. Айгөз Қожақова, Алпамыс Әшірбеков, Досхан Сәтбай, Қызылорда телеарнасы.